Оқырман ұрпақ Қазақстанның болашағы. Осындай атаумен Елордада кітап фестивалі өтті. Мақсаты кітаптай қазынаны кеңінен насихаттап, өскелең ұрпақты әдеби шығармалар оқуға деген қызығушылығын арттыру. Фестиваль аясында құнды тарту кітап сыйлау акциясы да болды. Оның аясында мерекелік шараға қатысушыларға танымал жазушылар мен белгілі қоғам қайраткерлерінің туындыларын тарту етті. Сондай-ақ QR код мобильді кітапхананың тұсаукесері өтті. Заманға сай жасалған құрылғы келушілерге кеңінен таныстырылды. Сонымен қатар Тұманбай Молдағалиевтің 80 жылдық мерейтойына арналған «Қазақ деген халықтың баласымын» тақырыбындағы поэзия сағаты өтті. Кітап ғажайып дүние. Кітап арқылы осы адам баласының дүниеге келген недер керемет құламаларымен сөйлесесің, сұхбаттасасың. Кітап арқылы Сократпен, Платонмен, Шекспирмен, Гетемен, Пушкинмен, Абаймен, Шоқанмен солардың барлығымен кездесіп сөйлесесің.